Алдыңғы видеода миды қорғайтын 5 әдет туралы айтқам, және де соның біріншісіне тоқталайық. Ол ұйқы. Ұйқы кезінде ми ғана демалмайды. Ол кезде глимфатикалық жүйе деген белсенді жұмыс жасай бастайды. Глимфатикалық жүйе мида жиналған барлық қалдықтарды шығаратын жүйе болып саналады. Сол қалдықтардың ішінде бета-амилоид деген де бар. Бета-амилоид деген ол альцгеймермен және де деменциямен тікелей байланысы бар протеин болып саналады. Тіпті исследование бар. Бір түн бойы ұйықтамаған адамдардың миын зерттеген кезде тіндерінде бета-амилоидтың концентрациясы көбейген мидың. Ол бір күн дұрыс ұйықтамаса деменция немесе альцгеймер болады деген сөз емес. Ол жүйелі түрде адам өзін ұйқыдан шектесе, миға жақсы емес екендігі. Және де миды қорғаудың қазірден бастап ең қарапайым жолы ол дұрыс ұйықтау. Ересек адам кемінде 7 сағат ұйықтау керек. Сондықтан ұйқыны құрбан етпейік, миыңызға да демалыс керек. Аман болыңыздар, ормаңыздар.